ал ұлттық волонтерлер желісі түркиядағы жер сілкінісінен зардап шеккендерге жылу жинауда бастады таңертеңнен бері мұнда тұрғындар жарты тоннаға жуық зат әкелген оның ішінде жылы кейімдер көрпе төсек жеке гигиена құралдары және де тұрмыстық заттар бар еріктілер әлі де қыстық кейімдер қажет екенін айтат. жиналған жылу түркияға бірер күнде аттанады игі елдің кез келген азаматы атсал салат. ол үшін ұлттық волонтерлер желісімен байланысу қажет гуманитарлық көмек республикалық маңызы бар барлық қалалар мен облыс орталықтарында біргеміз өңірлік волонтерлер фронт офистерінің кеңселерінде ұйымдастырылады сондай ақ қаржылай қолдау да қарастырылған қажетті реквизиттер ұйымның әлеуметтік желідегі ресми парақшасында жарияланған бүгіннен бастап еліміздің барлық өңірлерінде барлық қалаларда облыстық фронт офистардан арнайы штабтар құрылып гуманитарлық көмек жинау басталып келіпті. барлық облыстар өздері жиналған көмектерді осы астана қаласына жібереді түркия еліне жіберуді біз ұйымдастыратын боламыз қажетті заттар осы біз өзімізде қажетті заттар әлеуметтік желіге жарияладық оның ішінде химиялық мынау именно содан кейін мынау қалғандарға ө, қолданатын жылы киімдер және төсеніштер одеялдар плеттер, және именно жататын ә, палаткілерді қазіра ә, қабылдап жатырмыз